Шетелден ақпарат, Еуроодаққа мүше елдердің қаржы министрлері мемлекеттік бюджеттің тапшылығын қысқарту үшін тиімді шараларды қолға алмаған Венгрияны жазғырып сынға алды. Тіпті келер жылы осы елге бөлінетін 495 миллион еуро көлеміндегі қаржылай көмекті әзірге бермеуді шешті. Алайда егер Венгрия 42 айына дейін келесі жылға арналған үнемдеу жоспарын ұсынса, онда ол бұл санкциялардан құтылуы мүмкін. Яғни бұл ел келесі жылы жалпы ішкі өнімнің тапшылығын 3%-дан кемітпей алатын дәлелдеуі керек. Енді Венгрияның жағдайы биыл маусымның 22-сінде өтетін отырыста талқыланатын болады.